LiveGood компаниясы 2021 жылы штат Флоридада официально тіркелген, 2022 жылы жұмысын бастаған. 2023 жылы Қазақстанда және СНГ елдерін мемлекеттерінде жұмысын бастаған. LiveGood компаниясы 237 мемлекетпен жұмыс жасап тұр. Қазақстанда заңды түрде бекітіліп тұр. Компанияның басшысы Бен Глинский және де бас директоры Наудыр Хазан, мықты финансист. Екеуінің көшбасшылығының арқасында бұл компания мировой компаниялардың арасында бірінші орында тұр. Business for Home деген приложениені ашып қарайтын болсаңыздар, рейтинг жағынан бірінші орынды алып тұр. Компанияның миссиясы: әлемнің түкпір-түкпіріне жоғарғы сапалы өнімдерді арзан бағада жеткізу. Қазіргі таңда байқасаңыз, адамдар салауатты түрде өмір сүріп, осознанно витаминдер, БАДтар ішіп, өзінің денсаулығын күтуде, иә. Тіпті дамыған Жапония, Корея, Америкада 80-90% адамдары осы витамин, БАД ішудің арқасында ұзақ өмір сүретінін тағы да білеміз, иә. Компанияның сертификаттары бар: GMP сертификаттары бар, сельскохозяйственный сертификаты, веган сертификаттары бар, органикалық өнімдер. Яғни компанияның өнімдерін басқа компаниялармен салыстыратын болсақ, 77-79% арзан біздікі. Осындай керемет продукциялары бар әлемдік компания.